Естенсізбе көрермен, эфирде сыралғы. Бүгінгі біздің тақырымыз шаштың кесі деп аталады. Бізге хабарласыңыздар, біздің байланыс нөміріміз 4017-57, ал қала коды 872-82. Бүгінгі студия қонақтарымен таныстыра өтейін. Зейнеткер ұстаз Рая Есімханқызы және визажист Диляфрус Азизбекқызы. Студиямызға қош келдіңіздер. Енді апа, бүгінгі тақырып шаштың кесі деп аталады. Жалпы, қазіргі кезде жастар болсын, не болмаса орта буындағы жаңағы қыз-келіншектер барлығы шаштарын жайып жүреді. Жаңағы шашты жаюға болмайды деп, үлкен апа-аталарымыз айтып жатса да, ода тұрған не бар деп бір сұрақ, өздеріне керісінше сұрақ қояды. Жалпы айтыңызшы, шашты неге жаюға болмайды? Енді атам қазақ шашты жаюға болмайтын баяғы заманда күйеулер өлген әйелдер шаштарын жайып жіберіп, беттерін тырнап жылап жататын сол жаман әдет болады ол. Ырым жаман шаштарын жайып жіберсіңдер сондай болады деп, содан рұқсат бермейді үлкен кісілер бала шағаларға шаштарыңды қимаңдар деп. Енді ол бұрындары? Бұрындары енді тіпті қиғылар кеп бір, шаштарын жіберіп қойғысы кезде бір той томалақтарды да ғана қиғысын. Ата автобустың ішінде де, тамақ ішетін жерде де, тамақ жасайтын жерлерде шаштарын жайып жібереді. Ол енді гигиенаға нетпейді ғой. Қарама қайшы қойды жатпайды. Тамақтарына шаштар түсіп жатады. Тамақтан үйдегі келген қонақтар тамақтың арасынан шашты суырып алып жатады. Ол ұят қой. Ұят. Енді жалпы жаман ырым дейді, шашты жайып жүру. Осыған кеңінен тоқтала өтіңізші. Енді жаман ырым дейтін сол енді бұрын қазақ әйелдер шаштарын жайып жібермеген ғой. Өріп, қазақтың қыздары да бұрын өріп, шаштарына шашпау тағып қойған. Сол енді жай жіберген жаман ырым деп содан кейін шаштарын жайып. Енді апа, қазіргі кезде барлығы шашын жайып жүреді. Ода тұрған ештеңе жоқ. Бір ештеңе бүлініп жатқан ештеңе жоқ, иә? Енді білмесе де жат қылық қой. Менің өзіме ұнамайды шаштарын жайып жіберген адамдарға. Енді апа, енді ол сізге ұнамайды. Бүгін біздің студиямызға Диляфрус деген қызыңыз келіп отыр. Диляфрус, өзіңіз айтыңызшы. Жалпы шашты жайғанда тұрған не бар, иә? Қазір сән, иә, шашты жайып жіберу. Жаңа апамыз айтып жатыр ғой, бұрынғы заманда деп бастап. Бұрынғы заман өзінің кезеңінде қалды деп ойлаймын. Қазір 21-ші ғасыр. Әрбір қыз әдемі болып жүргенді қалайды. Адамның негізі қыз баланың көркі ол қасы мен шашында ғой. Шашты жайып жүріп, әдемі болып, ол әрбір әйел адамның құпиясы, құралы деп, ер жігіті сындыру үшін әрбір қыздың құралы ретінде саналады ол шаш. Ода тұрған киелі жаңа айтып жатыр ғой. Әрбір қыз адам өзі таза болса, шашы да таза тұрады. Ода тұрған ештеңке жоқ. Иә. Айта алмаймыз ғой, иә, барлық шаш жіберіп жүрген қыз жаңағыдай шашы кір деп, иә. Дұрыс айтып отыр ма апа? Диляфрус? Жоқ, әлде жаңағы айтып жатады, иә, шашқа микробтар жабысады әртүрлі деп. Шаңдар да жабысады. Содан кейін екі бұрынғы беріп қойсаң қалай жарасып тұрады қыз балаға? Екі бұрынды біреуін артына, біреуін алдыға қойып қойып қойыңыздар, қалай жарасады? Заманымыз осындай, заманымыз осындай деп, енді заманда да шашты жинап қойған әйбат-әйбат қыз келіншектер бар ғой. Солардан үлгі алу керек жастарды. Үлкен кісілердің тілін алу керек деп ойлаймын мен өзім. Енді алдымен бір бейне сюжетке кезек берейікші, одан кейін әңгімемізді жалғастырамыз. Сюжетте не айтылған екен, бірге көрейік қымбатты көрермендер. Ертеде қарагөз қыздарымызды төрге шығарған бабаларымыз қолаңшаш, қарагөз, қарақас бойынан бір мін де табылмас деп сүйсінген. Ал бүгінгі бойжеткендер бөтеннен үйренгенді сән деп бағалап жүр. Қазақ қыздары еш уақытта шаш шаймаған, екі бұрым етіп өріп, шашпау тағып жүрген. Зерттеулерге сенсек, әйелдің шашы магнит секілді. Ол әсіресе күн батқан уақытта жағымсыз энергияны жинайды екен. Ал бүгінде көшеде шаштарын жайған бойжеткендерді жиі кездестіреміз. Әсіресе олар қоғамдық көліктерде ыңғайсыздық тудырады. Әркімнің үстіне я бетіне жабысып кедергі келтіреді. Түрлі мекемелерде еден жуушылар да қыл тазалауда мезі болған шығар. Қазақ екі жағдайда ғана шаш шайған. Бірі жау шауып, ел иесіз қалғанда, екінші күйеуі мезгілсіз қазаға ұшырағанда әйелдер шашын жайып жоқтаған. Қазақ қыздарына шашыңды жайма деген тыйым сөз төркіні осыдан шыққан. Шаш шайған қыздан ешкім жинақылықты көрмейді. Сондықтан шашты жаймай-ақ сұлу болуға, әсем көрінуге болады.
хабарымызды әрі қарай жалғастырамыз. Бүгінгі тақырып шаштың киесі деп аталады. Бізге хабарласыңыздар, қымбатты көрермендер. Біздің байланыс нөміріміз 40-17-57, ал қала коды 872-82 екен. Естеріңізге саламыз. Біз сіздерден қоңырау күтудеміз. Апа, сюжетті көрдік. Я енді жаңа өзіңіз айтып кеткендей, жесір қалған, я немесе елге жау шапқанда жаңағы қыз-келіншектер шаштарын жайған деп жатады. Енді мысалы, шашты жаңағы жаймай ақ әдемі болып жүруге болады деп жатыр. Енді өріп қойған қандай әдемі, әдемі. Сымбатты еді, қыпша бел ұзын шаштарын көрсетіп жүргенде қандай жарасып тұрады, сол секілді жүрген қандай жақсы. Өздеріңіз бұрынғы кездері? Біз бұрынғы кездері жинап жүріп пе едіңіз? Жинап жүрдік, біздің тұсымызды вообще ондай болмаған. Жіберіп жүрмейтінсіз? Жіберіп жүрмейтінбіз, өріп қоятынбыз. Диляфрус, айтыңызшы, сюжетімізде айтып жатыр. Шашты жаймай ақ әдемі болып жүруге болады деп жатыр. Келісесіз бе? Жоқ, енді біз күнде шашымызды жайып жүрмейміз ғой, жаңа апа айтып кетті ғой, кухняда болсын, асханада болсын, ас бөлмесінде болсын, автобуста болсын, шаштарын жайып алып шашқа тамақ түсетті ма. Соны тұрады да, мен ойлап тұрмын, егер адам өзінің шашын асханаға кірген кезде жинап қойып, сыртқа шығатын кезде жайып жүрсе, ол болады, онда тұрған ештеңке жоқ. Егер сен әдемі, сен өзіңе жарасып тұрса, ол болады. Әр күні шашымызды жайып жүрмейміз апа. Біз өзімізге жаңағы тойға барғанда, қыздармен жиналғанда, сыртқа шыққанда ол шаш жаюға болады. Бір жаққа қыдыруға барғанда сен тамақ пісірмейсің. Тамақ пісірмейсің. Мысалға. Әрине бізде бұларға аспазшылар өзінің шаштарын жинап, басына киетін киіп алып солай жасайды. Үйде де анамыз үйретеді ғой, шашыңды жина, тамаққа түсейді деп. Үйде біз шашымызды жинап жүреміз. Апа, өзіңізде жас болдыңыз, сіздер де жайған шығарсыздар. Менің апам айтып отырады ғой, ой, біз шашымызды бетімізге түсіріп қойғанбыз деп. Ондай болады. Қатарлас шығар сіздің апаңыз, иә, енді. Апа, рас па енді сол? Біздің тұсымызда мен мысалы 60-60 жылдары жас болдым. Ол кезде шашты жаю деген жоқ болған. Үлкенсілер ұрсатын беді сол кезде? Даже 10-ші класта оқып жүргенімізде бәріміз басымызға орамал тағып мектептен шыққанда үйге солай келді. Бізде ешкім зорлағанда жоқ, орамал тағыңдар, шаштарыңды өріп қойыңдар деп. Өз заманның талабы солай болды ма, бәріміз шашымызды өріп қоятынбыз. Ешкім шаш жайғанды көргеніміз жоқ. Апа, енді жалпы шаштың күтіміне келмес бұрын бізге хабарласқан көрермен бар екен, эфирге қосайықшы. Саламатсыз ба көрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Өзіңіздің сауалыңызды немесе ой пікіріңізбен бөлісе кетіңіз. Сәлеметсіздер ме? Саламатсыз ба? Мен бүгінгі студия қонағына апамызға сұрақ қояйын деп едім. Мархабат, тыңдап отырмыз. Қазір өзі шаш жаю сәнге айналған ғой. Ал осы жаңағы айтып жатады, егер де жаңағы шашыңды жерге түскен шашты құстар алып кетсе, ұясына апарса, бұл жаңағы ол адам ауруға шалдығуы мүмкін деп. Бұл қаншалықты рас? Көрермен, өзіңізді таныстыра өтіңізші. Жасыңыз нешеде? Өзіңіз шаш жайып жүресіз бе? Менің жасым 24-те, я мен де сол күнделікті шашымды жайып жүремін. Ода тұрған ештеңе жоқ қой, я? Негізі, бұл енді жаңа айтып өттім ғой, сәнге айналған деп, бірақ та негізі өзімде құптамаймын. Үй жағдайында жүрген кезде көбінесе шашымды жинап, ас үйге кірген уақытта шыт тағып жүремін, бұл міндетті түрде. Әрине, енді... Ал енді көшеге шыққан уақытта енді шаш жаямын, оны енді жасырмаймын. Иә, әрине, енді әрбір қыз келіншектер, иә, менің ойымша жалпы ас бөлмесіне кіргенде шаштарын жинап, орамалын тағып кіреді, ол жаңағы тұрмыс құрған болсын, жаңағы тұрмыс құрмаған болсын, иә. Енді айтыңызшы, жалпы өзіңіз апаға сұрақ қойып отырсыз. Қазіргі таңда сіз шашыңызды өртеп жібересіз бе, не болмаса жерге жаңағы көміп қоясыз ба? Не істейсіз сіз? Бөлсе кетіңіз. Мен көбінесе шашымды өртеп жіберемін. Енді не істеу керек екен деп ападан сұрап отырсыз ғой. Егер мысалы жаңағы ол шаштың барлығын, енді жерге түскен шаштың барлығын кете жаңағы байқамай қалуымыз мүмкін, көшеде түсіп қалуы мүмкін, мысалы жайып жүрген уақытта, сол кезде не істейміз? Мысалы бұл жаңағы айтып жатады ғой, адамдар ауруға шалдығуы мүмкін деп, сол рас па, әлде бұл жай ғана шаш жаю үшін айтылған сөз бе? Рахмет көрермен сауалыңызға. Апа, шашты өріп жүрсе, шаш қай жерде, әр жерде түсіп жатпайды ғой.
көріп жүрсе шашты. Апа, енді қазір тараған кезде, не болмаса қазір біз әр түрлі жаңағы жуамыз ғой шампуньдармен, иә? Сол кезде шашымыз міндетті түрде түседі. Енді оны түскен шашты жинап, жағындай айтқанда көміп қою керек, үйлі отқа жағып жіберу керек. Баяғыда апа, сақтау керек пе шашты? Кейбіреу адамдар сақтайды. Сіз не істейсіз? Мен мысалы отқа жағып жіберем шашымды. Жаңағы кейбір деректерде шашты жаңағы өртеуге болмайды деп жазылған екен. Құстары алып кетеді, бастарын ауырады деп шешелеріміз, менің өзімнің шешем өртетіп жіберетін, өртеп жібереді. Қазір? Қазір де өртеп тастаймын. Немерелеріңізге солай үйретесіз бе? Солай үйретем. Зиляфрус, өзіңіз не істейсіз енді? Барлығымыздың шашымыз түседі. Иә. Неге шаш түскен кезде бізде жинап оны өртеп жібереді ғой. Барлық адам солай жасайды деп ойлаймын. Бірақ мен қазір шашым түсті екен, ойбайынан өртейін деп ондай болмайды екен. Біз келгенде мұсырға, мұсырмен бірге пакетке орап мұсырға тастап жібереміз. Сол кезде оны апарады. Мен қалада тұрған соң оның бәрі мұсырға кетеді ғой. Мен оны күйесіз деп ырымға көбінесе сенбейді екенмін. Денсаулыққа зиян дейді. Мен қазір 21-демін. Білмеймін, менің шашым бәрі өрте, барлығы 21 жасыма дейін шашым бәрі өртелді деп айта алмаймын. Қалған шашым өртелді деп айта алмаймын. Мен одан сізге ешқандай зиян келмейді. Жоқ, өзің сән салонда істеген соң салонда да бізде қалып қалады ғой. Жерде шашылып қалады шашымызды қиған кезде. Ойбай, мен шашым қиылып қалды, мен оны өртеймін деп жинап жүрмеймін. Сол кезде бірге мұсырқамен бірге кетеді ол. Апа, дұрыс па? Мысалы, бізді қаншама көрермен көріп отыр экранның арғы жағында. Жалпы осы шашымызды не істеуге болады? Бірі жаңағы өртеп жіберем дейді, бірі жаңағы отқа жағу керек, бірі тіпті жинау керек деп жатады. Енді ол шашты қашанға қалай жинай бересің, иә? Оның бәрі қоқыс емес пе? Қоқыс болса да кейбіреулер жинап, даже шифонерлердің ішінде мөшектеп тұрған кісілердің де шашын көрген, мен солай жинап лақтырып тастауға болмайды деп. Енді апа, қазір шашымыз ұстап түседі тіпті. Сұрақ қойсам бола ма? Апа, сіз енді қазір осы жасыңызға дейін салонға барған шығар, шашыңыз андай болады ғой, адам күш қуат алу үшін шашының ұшын кесіп тұру керек. Кестіресіз ба апа? Кестірген кезде сіз шашыңызды не істедіңіз? Мен салонға барған емеспін, өзімнің шашым ұзын болды да үшін ғана кесіп қойып өзім. Кім кесті сіздің шашыңызды? Өзім кесемін. Білесіз ба, адам өз шашын өзі кесуге болмайды ғой. Ол жаман ырым ғой. Ондай да ырым бар, иә апа? Ол ырым туралы білмейсіз бе? Білмейді екенмін, 70-70-тен асып кетемін. Зиляфрус, білесіз ба сіз ол ырымды? Неге, не деп айтады? Сізге жаңағы үлкен апаталарыңыз айтып отыратын шығар? Иә, өзінің шашын қиған адам өзінің өмірін жартысын бірге алып кеткенмен бірге тең деп айтады. Сондықтан мен көбінесе салонға барамын, салонда шашымды қидырамын. Бірақ оны мен жинап жүрмеймін. Сол жерде қалады. Сол жерде қалады, оны өздері сыпырып алып жинап тастайды. Енді олар да кез келген жерге тастамайтын шығар адамның шашын, иә? Жаңағы. Әрине, өздерінің ғана жерлері бар ғой. Иә, олар өртеп жіберуі мүмкін, иә? Енді жалпы шаш туралы айтып жатырмыз, алдағы уақытта бізге көрермендеріміз хабарласа жатар. Енді күтіміне келейікші апа. Бұрынғы кезде өзі жаңағы апаларымыз айтып отырады, иә, айранмен жуатынбыз, иә, жаңағы күріштің суымен жуатынбыз деп айтып жатады. Сіз осындай жаңағы әдістерді қолданып көрдіңіз бе? Мен өзім, менің кішкентай кезімде шампундар жоқ болатын. Немен жуатынсыздар? Шешеміз іш сабындармен жуатын. Ал менің осы 90-ға келіп қайтыс болған жеңгем осы былтыр қайтыс болды, өмір бақи кір сабынмен жуды шашын. Кірсабын деген енді кірге арналғаннан болған кезде жаңағы үйістіріп жібермей ме? Шашы айбат ашылатын сол кісіні. Шашында қиған жоқ, мен өз көзіммен көрдім сол кісіні кірсабымен жуған. Енді ол кісінің 90-ға келді, енді ол кісінің заманында іш сабындар, шампундар болмай соғыстың алдында болған, солай үйреніп кеткен әдеті шығар. Енді біз өзіміз іш сабымен жудық. Іш сабын? Іш сабымен жудық. Енді апа, жаңағы сары сумен жуып жататын айранның. Өсіретте оны жуып жатады, біздің шешеміз анда-санда жуып беретін өзімізді, жас кезімізде. Ал өзіміз өскеннен кейін шампундар болды, қазір гелдер жағып қоямыз, шампунмен жуғызын таза болып тұрсын деп. Енді жаңағыдай әртүрлі әдістерді қолдандыңыз. Қазіргі таңда? Қазір шампунмен жуғам. Қалай күтінесіз? Қазір шампунмен жуғам, соның шампуннан кейін гел жағам, соның кейін жуам да. Сізде замандай апа осылай. Тараймын қазір. Енді заманға қарай ойысып отырсыз ғой. Енді Зиляфруздан сұрайықшы. Зиляфруз, енді өзіңіз визажист болғаннан кейін жаңағы шаш күтімінен де хабарыңыз бар шығар, иә? Айта кетіңізші, жаңағы қазір көп қыздар шаш күтімін аса біле бермейтін сияқты, иә? Мен шашым түсіп жатыр, не істесем екен деп жаңағы құрбыларынан осындай сауалды жиі қояды.
Әрине, қазір интернет бар ғой, интернеттен бәрі көреді де, ананы алады, оған жағады, ол көмектеспейді, екіншісін алады, оған жағады, ол көмектеспейді. Біреуден естіген. Иә, естіген бар, кейбіреулер бар, менің досым, енді құрбым, шашын жуамен жаңағы, жуаның суымен жуған екен, оны есі деген енді барлық жерді алып кетті. Соны айтамын да, қазір бар витаминдер ішсем бірінші деп. Шашты ол шампунь жуған, шампунмен қандай күшті шампунмен жусаңыз да, ол не істемейді, онда қалпына келмейді, өйткені ол организмді тазаламай тұрып. Сіз ішкі құрылысыңызды бірінші витаминдермен омега бар ғой, сол витаминдермен тазалап болып, шашыңызды жуыңызшы, қалай күшті өсет. Бірінші ішкі құрылысты тазалап болған соң, шашқа көшу керек. Ең бірінші мен шашты жуған кезде шампунмен бәрі де жуады. Бірінші кірін алып алам шампунмен, сосын арнайы екі менде бальзам бар. Бірі құрғақ кезінде, екіншісі жаңа су кезінде жағатын. Су кезінде жағамын да, онымен 5 минут тұрам. Оны шампунмен жуам, шашымды құрғатып болғаннан кейін тағы бір бальзам жағам. Сонымен онымен шашымды өсіреді. Өткен жылы ғана мен шашымды кестіргем, енді заманға сай, өткен жылы шаш қию моды болды ғой. Осы жылы енді өсіру моды да. Сәнде. Сол өткен бір жылдың ішінде қалай өсіремін деп ойладым да. Мен сосын 101 деген арнайы шампунь сатып алдым, сол арқылы өсірді. Кез келген жерде сатыла бере ме жаңа? Жоқ, арнайы товарлар өздері бар. Мұсылманский товарлар сататын жерде көбінесе жақсы сатады. Соның адамның іш құрылысын жаңа шөппен тазалайды. Түсінікті. Бізге осы орайда хабарласқан көрерменіміз бар екен. Байланысқа қоссақ, саламатсыз ба көрермен, сіз тікелей эфирдесіз, тыңдап отырмыз сізді. Алдымен өзіңізді таныстыра өтіңіз. Сәлеметсіздер ме, менің атым Бибігүл болады. Ақсаудан хабарласып тұрмын. Дилафрус ханымға бір сұрағым болып тұрады менің. Жақсы. Аха. Жалпы осы біз шашты қыздар жалпы жайып жүргенді жақсы көреміз ғой, қазір заман талабы солай ма, сол жайылған шаш жерге түседі. Ал енді оны біз аяққа таптаймыз кейде. Сол аяққа басылған дүниенің қандай қадірі болады? Қазір сіздің сауалыңызға жауап береміз көрермен. Алдымен өзіңізге бір сауал қойсам. Шашыңызды жайып жүресіз бе өзіңіз? Маған шаш жайып жүрген ұнамайды, өйткені мен шашымды түйіп басыма орамал тағам. Бірақ анда-санда болатын шығар енді. Кешке дейін орамал тағып, шашыңды жаңағы жинап қою, бір жаңағы бас сауырат кейде осындай. Бола ма сізде? Енді мен үйреніп алғам ғой, намаз оқитын болғаннан кейін. Үнемі тағып жүремін, сырқа да, үйде де. Ал сіз шашыңызды жаңағы, түскен шаштарыңызды қайда жібересіз, өртеп жібересіз бе, көміп тастайсыз ба? Өртеп болмайды, шашты өртеп болмайды. Не себепті? Себебін нақтылап айтып кете аласыз ба? Арнайы мен шашымды тарағаннан кейін, арнайы оны жинақтаймын да, салафанға салып қоямын. Одан кейін барып, менің білуім бойынша ертеңгіміз ана дүниеге барған кезде тырнағымыз мен шашымызға есеп береді екенбіз. Кейін соған байланысты, мен шашымның бәрін жинақтап қоямын да, оны арнайы жерді қазып жерге көмем. Осы уаққа дейін көміп келдіңіз ғой, жасыңыз нешеде? Жасыңыз нешеде көрермен? Жасым 25-те. 25 жасқа дейін жаңағы шашыңызды жерге көміп келесіз. Ау? Шашыңызды жерге көміп келесіз. Иә. Ал тырнақты не істейсіз? Қазір солай істеп жүрмін, кейін де солай істеймін деп ойлаймын. Қазір мысалға қарап отырсам, эфирді қарап отырмын, сіз де өзіңіз шашыңызды өріп қойған екенсіз, күнде өріп жүресіз ба? Енді күнде өрем деп айта алмаймын. Жаңа өзіңіз айтып кеткендей заман талабына сай мен де анда-санда шашымды жайып жүремін. Жаңа өтірік айтпай ақ қояйын, шашымды үнемі жинап жүремін деп. Енді менің ойымша жаңағы шашты жайып жүргенде ештеңе жоқ. Ал енді көрермен, тағы бір сауал қояйыншы өзіңізге. Тырнақты не істеу керек? Тырнақты не істейсіз? Мен тырнағымды да алған бойда бірден айтып отырмын ғой, бәрін салафанға саламын да, екі бөлік салафанға салып, тырнағымды да көміп қоямын, шашымды да сөйтіп көмемін. Ол кейін біз осылай болу керек деп ойлаймын. Ал неге өртеп жіберуге болмайды? Болмайды. Ертеңгі, мен қазір толық ашып айта алмай тұрмын, ұмытып қалдым өткен оқығанымды осыған дейін. Бірақ оның дұрыс емес екендігін білемін. Егер мүмкіндік болып жатса, сіздің номеріңізді кезекші редакторлардыңыздан алсам, одан кейін сізге нақтырақ не үшін екен айтып беремін. Әрине, рахмет хабарласқаныңызға көрермен. Өте бір керемет жаңағы ойымен бөлісіп жатыр көрерменіміз, иә. Жаңа сізге сауал қойып кетті ғой. Неге жаңағы таптаймыз деп жатыр? Енді ол кісінің өзінің сана сезіміне байланысты шығар. Ешқандай адам өзінің кез затын жерге таптамайды ғой. Шашын тарап болған соң оны жинап алып тастайды. Ода тұрған қиындық жоқ деп ойлаймын. Мысалы қалып қалады жерде.
барлығын жинап алу жаңағы мүмкін емес қой. Жаңағы үй тазартқан кезде. Оны аламыз, иә. Шеткалар бар ғой, шаңсорғыш па, немесе сомен тартып-тартып жинап аламыз ғой. Ол шаш ана жерде қалып қалды, ол жата бермейді ғой, қасырлап. Оны жинап аламыз, тазартамыз. Онда тұрған ештеңке жоқ. Апа, енді жалпы шаш туралы айтып жатырмыз енді. Тырнаққа келсек. Қазіргі кезде енді барлығымыз әдемі етіп тырнақты жасабағанды ұнатамыз ғой, иә. Қазір айтамыз, иә, тырнаққа көшпей тұрып, біз телефон қабылдап алайық. Саламатсыз ба, көрермен? Сіз тікелей эфирдесіз. Алло, сәлеметсіздер ме? Саламатсыз ба? Мен мына шаштың кесі дегенге айтайын деп едім. Мен жалпы өзім шашым ұзын, кішкентай кезімнен шашымды өсіргем. Бірақ қалай айтсам болады, шашымды қатты бусам, сосын түйсем ауырады, оның үстіне шаштың салмағы бар ғой, артқа тартып ауыратындай, сондай бір бастың головная боль сияқты болады ғой, сондай болады. И мен көбінесе жаңағы жайып жүремін. Жайып жүресіз. Ол сізге бір ыңғайсыздық тудырмайды ғой, иә? Да, ол ешқандай, иә, шаш бос болып тұрғаннан кейін маған бір аса бір оның ауырлығы жоқ. Егер буып түйсіп, түйіп қатты өрсем, сондай бір басым ауырады кәдімгідей қысып. Ал шашыңызды жайып жүрсеңіз, өзіңізді жаңағы жақсы сезінесіз бе? Байланысымыз үзіліп кеткен сияқты. Көрерменге бір сауал қояйын деп едім. Шашы ұзын болғандықтан жаңағы ол кісінде шаш түсіп жататын шығар. Енді әркім әртүрлі әдіс қолданады, иә? Апа, тырнақ жайында айтып өтсеңіз. Енді тырнақты да ата-аналарымыз үйретті ғой. Жұмадан семіге қараған түнде тырнақ алуға болмайды дейтін. Жұма күні алыңдар, оны шашып тастамаңдар, ол тамаққа түссе, ол ауру боласыңдар тамақтан деп. Алып бізде тырнағымызды жұма күні аламыз да, сонан оны көміп тастаймыз. Енді анандай квартирде тұрғаннан кейін бізге көметін жер жоқ, соны жинаймыз да ағызып жібереміз. Жалпы осы тырнақты ағызып жіберу, енді қазір көбісі қалалық жерде тұрады, иә, жаңағы бәрі жаңағы пәтерде, иә. Енді расымен де не істеу керек, қымбатты көрермендер, білсеңіздер хабарласыңыздар, айтыңыздар. Гүлфайрус, сіз не істейсіз? Енді барлығымызда қазір әдемі жаңағы маникюрге барамыз, иә. Мен тырнақтарым қайда жатқанын білмеймін, өйткені сән салонға барамын ғой. Ол кісілер өздері алып тазалап бәрін жасап береді, олар ол кісілер тоже мусоркаға лақтырады ғой. Сән салонына бармай тұрған кезде не істейтін? Мен кішкентай кезімде, иә, біз ол кезде ауылда тұратынбыз. Анаңыз алып беретін? Иә, біз ол кезде ана күлді адам аяғы баспайтын жерге тігеді ғой, соны сол жерге тастататын, адам аяғы баспайтын жерге тастаңдар деп. Есімде, мен 12 жасыма дейін шығар, 12-15, 14-15 жасымда уже тырнақ салонға бара бастадым ғой. Одан кейін білмейсіз? Қазір мен тырнақсыз жүрмеймін. Осындай тырнақтармен жүремін мен. Үнемі? Демалтып тұрасыз ба? Жоқ, өзімнің ана бальзамдар бар ғой, соны жағам. 2 сағат күте тұрам, 2 сағаттан кейін тағы жасата беремін. Рахмет, Диляфруз. Бізге тағы хабарласқан көрерменіміз бар екен. Көрермендерімізге қызық болып жатқан сияқты бүгінгі тақырыбымыз. Саламатсыз ба, көрермен? Сіз тікелей эфирдесіз. Өз ойыңызбен бөлісе кетіңіз. Таныстыра өтіңіз өзіңізді. Өзім Жаркент қаласынан хабарласып тұрмын. Есімім Гүлмира. Бүгінгі бағдарламаны көріп отырмын. Қояйын деген сауалым мынандай. Жаңа айтып жатыр ғой, шаш жаюға болмайды, шашты түсіріп жаңағы бір талын тіпті жерге тастамау керек, иә, мүмкіндігінше жинап жүру керек деп айтып жатыр. Бірақ мысалы менің шашым, өзімнің 4 балам бар. Енді әрбір бала болған сайын жаңағы шаштың және басқа жердің жаңағы витаминдер кетеді ғой балаға, сондықтан менің шашым түсе береді, уыстап тұрып түседі. Енді ол, мен айтпаймын, ол шаштың бәрін мен бір жерге жинап жүрмін деп, ол жиналмай қалады, ол жаңағындай неге унитазға ағызып жатамыз, иә, кейде. Одан кейін барып, менің шашым мысалы кариден сәл төмен, иығымнан келіп тұрады. Иығыңыздан келеді. Мен оны жайып жүремін, емі. Жинамайсыз? Жинамаймын, иә, шашымды жайып жүремін. Өйткені оны бусаң, ол ана бір түштеп қана қалады да, ал бумасаң жақсы. Сондықтан енді ондай жағдайда не істеу керек? Бұл жалпы шаштың кесі бар деп жатады. Енді хабарға апа келіп отыр екен, сол шаштың кесі туралы айтсам, мысалы менің жағдайымдағы қыз келіншектер не істеуіне болады, ол соншалықты қорқынышты нәрсе ме деп. Мен қазір сіздердің бағдарламаларыңызды көріп отырмын, ойланып қалдым. Кейін бір әсер ете ме дейсіз ғой, иә? Ау, иә. Кейін бір әсер ете ме, иә, осы шаш? Кейін бір, иә, әсер етпеймін. Мен мысалы бағдарламаларыңызды көріп отырып қорқа бастадым, шынын айтсам.
Көрермен, рахмет сізге. Біздің хабарды аяғына дейін көріңіз. Біраз мағлұматтармен таныс боласыз. Рахмет хабарласқаныңызға. Апа, шашы қысқа, жаңағы қыз келіншектеріміз не істейді? Өнемі шашын жайып жүреді. Өзі төрт баланың анасы, бір әулеттің келіні. Енді қазіргі кезде келін бола тұра жаңағы енелер айтып жатады. Қызым, басыңа орамал салмай қой. Жаңағы қазір заман басқа. Орамалмен терлеп тепшіп жүргенше шашыңды жаңағы жалаң бас жүре бер. Бірақ жаңа қыз айтып жатыр ғой, шашым иығымнан келеді, мен жайып жіберіп жүремін деп. Ол төрт балаға кедергі жасамайды ма? Ол баланы тамақ пісіреді, еңкейіп баланың бетінен сүйеді. Ол шаш баланың бетін қытықтатып оятады. Ол дұрыс емес қой. Енді баланы емізіп, баланы етіп отырғанда шашты жинап басына орамал тағып отыру керек қой. Әрбір жаңағы баланы емізген кезде орамалсыз, дәретсіз емізуге болмайды деп айтып жатады. Енді кие сатады деп, енді өзімізді ата анамыз солай үйреткеннен кейін, енді біз соны жасағаннан кейін өзім білмеймін қандай кие сатады. Апа, енді жаңағы хабарласқан көрерменіміз шашын өсіру керек пе? Енді не істеу керек? Өсіру керек пе? Енді шашын артынан резенкемен байлап қойды, или орамал тартып отыр басына. Енді далаға шығып қонаққа барғанда жарай жайып жібер, енді заманың қалай болса бөркің солай болсын деген ғой ата бабамыз. Енді күні-түні ана төрт баланың жанында жүріп шашты жайып жіберу енді ерсі ғой, ерсі. Бәрібір де келіспеймін деп отырсыз. Апа, сіздің келініңіз әлде немерелеріңіз бар ма? Кішкентай қыздар қазір 14 жастан бастап барлық қыздар шаштарын жайып жүреді ғой. Сіз ол қыздарыңызға не деп айтасыз? Енді қыздың қылығы далада дейді. Мен өзім немерем жұмыс жасап уже институт бітірген, мен ылғи ұрсып отырамын, шашыңды жайма. Әйтеуір үйден кеткенде ол байлап кетеді, енді далаға шыққанда не жасап жүргенін қайдан білеміз? Көрдіңіз ғой апа, енді сіздің көзіңізше жаңағы шашын жинап кетеді. Оның шашы қалың, басы ауырып, желкесі ауырып оқып жүргенде арасын филировать етіп, жұқартып тастайтын шашын. Апа, жаңағыдай заманауи тілмен сөйлеп отыр, жұқартып дегеннің өзін жаңағы. Енді, апа, жалпы шаштың кес туралы айтып жатырмыз ғой. Енді жаңағы көптің жаңағы сұрағы бар. Аяқ ауыр кезде шаш қидыртуға, жаңағы бояуға болама деп жатады. Осы жөнінде айта кетіңізші. Енді шаш, бізде өзімізде де екі қабат кезімізде шашты қиған адамдарды біздің замандастарда болған жоқ. Енді шашты қима дейтіні, ішіндегі балаға шашыңның қиылғаны, оның жасын қысқартып тастауы мүмкін деп бізге сөйдеп айтады. Ал енді бояма дейтіні, бояған шаштың бәрі химия ғой. Ол химия соның балаға әсер етеді деп айтады үлкен кісілер. Апа, енді жалпы осындай әңгімелер жай ғана бір аңыз емес пе? Не болмаса жаңағы бір осындайдан шынымен зардап шеккен адамдар. Жалпы сақтансаң сақтармын дейді ғой. Енді неге біз оны үйтіп теңеуіміз керек? Жалпы медицина саласында жаңағы шашты қиғанда тұрған ештеңе жоқ, ол балаға ешқандай әсер етпейді деп айтып жатады. Бұған не дейсіз? Неге әсер етпейді? Етеді ғой, ол етеді ғой. Мысалы боялған ол химия ғой. Жоқ, жалпы боялған емес, қию шашты. Енді сол ішіндегі балаға зиян тимесін деп айтады. Балаңды ойласаң өзіңде ойланы, шашыңды қима. Енді бір 8-9 ай шаштың қимасы ештеңелер кетпейді ғой. Ол ырымғанда ғой. Ол енді шынымен, Дилер, сіздің ойыңыз қалай? Жастардың пікірін тыңдап көрейікші. Иә, солай айтып жатады ғой, бірақ мен оны қолдамаймын. Өйткені ол медицина тұрғысында жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз ғой, ешқандай балаға зияны жоқ жаңа шашты қиюдың. Егер аяғын ауыр болып әдемі болып жүргің келеді ғой, сен шашыңды жіберіп қойып ішін ұштан кетсе қиып тастап ода тұрған ештеңке жоқ деп ойлаймын. И жаңағы химия деп красканы айтып жатсыз, қазір хна бар, табиғи өнім ол хна. Хнамен екі қабат кезде бояп қоя берсеңіз де оның иісі де жоқ, только адам шашының ғана жаңағы химиялық қоспасы жоқ. Химиялық қоспасы жоқ, оның иісі жоқ, балаға зияны жоқ, сонымен де бояп қойып жүре береді. Біздің салонға келеді ғой, аяғы ауыр әйелдер, қыздар келеді, сол кісілер солай боятып кетеді. Енді Дилафруз, айтыңызшы, қазақ негізі жалпы ырым тиімді бекер айтпаған. Барлық ырымы жаңағыдай өзіндік бір мән мағынасы бар. Енді ата бабаларымыз осылай айтса, демек аяғы ауыр кезде мүмкін шынымен шашты қиып боямаған дұрыс шығар. Қалай ойлайсыз? Менің өзім туған әпкем бар. Ол кісі тоже сән салон сол бағытта жұмыс жасайды.
ол кісіде бояды, Аллаға шүкір, қазір қызы алтайлық, аман есен босанды, қиды да шашын, бояды да, әртүрлі сатты. Әсер еткен жоқ. Әсер еткен жоқ, баланың денсаулығы жақсы. Апа, бір кейін бір әсер етуі мүмкін бе? Мүмкін, мүмкін. Қазір инвалид балалар көп туып жатыр ғой. Соның кесірінен деп ойлайсыз ба? Соның да кесірі шығар. Енді оны ғалымдар тексеріп жатқан жоқ, енді может мүмкін болуы да мүмкін. Бетін ала қылсын, ондай болатын болса. Алдына бұрын туған кезде айтады ғой, сіздің балаңыз нандай, нандай деп. Құдай сақтасын, ондай емес, апай бай өсіп жатыр. Ондай онда тұрған зияны жоқ. Апа, енді өзіңіздің келіндеріңіз бар шығар? Менің қазір келінім аяғы ауыр, шашын өсіріп. Сіз айтып отырасыз ба барлығын? Айтпаймын, өзі жасап жүр. Может, ата-аналар айтып қойған шығар мен. Жаңағыдай шашын бояп қойса, сіз... Ондай айтып көргем жоқпын, өзі қазір шашын өсіріп. Мүмкін сізге айтпай жаңағы сәл сауынына барып, шашын бояп дегенде... Көріп жүрмін ғой, күнделікті көріп жүрмін. Бірге тұрасыздар? Бірге тұрамыз. Бірге ғана келініңіз ба? Одан басқа да келіндер? Басқа келіндерім де бар. Шаштарын олар қысқа қиытырып тастайды, шаштарын. Екі қабат кездерінде. Енді шаштарын жайып жібермейді, қысқа қиылған. Апа, сіз өзіңіз бояп көрдіңіз бе шашыңызды? Осы уақытқа мүмкін емес қой, бір адам бояп көрдім ғой, көрдім. Ағарған шаштар болады. Болады, болады. Сіз өзіңізге әсер етті ма, зияны болды ма сізге? Сізге адам зияны болса ойлаймын, оны қашып кетуші еді, оған жоламай. Жоқ, оған керек емес деп. Ол адамға өзіне сән бергеніңіз керек. Ағарған шаш деп айтып қалдыңыз, қазір сюжеттен кейін ағарған шаш жайында айтайықшы, кезекті бейне сюжетке берейік. Әр нәрсеге мән беріп қараған қазақ халқымыз қашанда сұлудың көркі шаш, шаштың көркі шаштенге деп қараған. Ұлт мәдениетінде әр бойжеткенді шашы мен түр тұлғасына қарап бағалаған. Алайда қазір күндірікті бұрымына көрік берер шашбау тағып жүрген бойжеткендерді қаншалықты жиі кездестіреміз. Үлкендерден ертеде күйеуі қайтыс болған қыз келіншектер ғана шашын жайып жүрген дегенді естиміз. Сонда қазір айналамыздағы шашы болмаған нәзік жандарға жесір деп қарауымыз керек пе? Қазір заманауи шаш үлгілері көп. Мысалы, каре. Каре ежелгі Мысыр елінде пайда болған. Клеопатра патшайымның кезінде ерлер мен әйелдер арасында қысқа шаш сән болған екен. Сәл кешірек дүниежүзілік соғыс пен Ұлы Отан соғысында да әйелдер ерлермен қатар майданға аттанып, жағдайға қарай шаштарын осы үлгіде жасаған. Байқасаңыздар, Францияның батыр қызы Жанна д'Арк пен Кеңес одағының батыры мерген қыз Әлия Молдағұловада да қысқа шаш үлгісі болған. Қас пен тырнаққа байланысты да сан пікірлер бар. Қоғам тарапынан түрлі ойлар айтылып, тыйым салып жатады. Кейде адамның өз қалауы бар екендігін ұмытып кететін секілдіміз. Оның жүріс тұрысын кейінгеніне дейін сынап айтқанымызды істетсек, оның өміріне қол сұғу болып саналмай ма? Қымбатты көрермен, хабарымызды одан әрі жалғастырсақ, бүгінгі тақырып шаштың кесі деп аталады, бізге хабарласыңыздар. Енді Диляфрус, жаңа ағарған шаш деп қалдық, иә? Жалпы шаш қазіргі кезде ағармаса да, жастарымыз болсын, жаңағы үлкенірек қыз келіншектер, тіпті апаларымыз болсын, шаштарын ақ түске бояп жатады. Иә, бұл енді бір жаңағыдай бір қайтып айтамыз, бұл бір сәндік па, сәндік үшін бе? Жалпы бұл дұрыс па, дұрыс емес пе, айта өтсеңіз. Қазіргі таңда жас 14 жастан бастап қой, қыздар шаштарын жасылға да, қызылға да, сарыға да бояйды. Ол заманның өзінің несіне талабына сай, ол әрбір қыздың жаңағы еліктеуі ғой, шетелге еліктеуі. Әрине ол өмір бақи шаш сары болып қалмайды ғой, оны сосын қараға тағы бояп тастауға болады. Иә, өзіне ұнаса, өзіне солай ыңғайлы болатын болса, ол боя беруге болады. Ешқандай жаңағы зияны жоқ. Жоқ, қазіргі нелер табиғи өнімдер, көбісі табиғи өнімдер. 21-ші ғасырда көбісі солай жасалған. Егер шашың бір бояғаннан түсіп қалатын болса, адам боятпайды ғой. Иә, тіптен жаңағы ақ түске бояп тастағаннан кейін өзгермейтін десе, ол жаңағы ешкім олай бояйды. Менің шашым сары болған. Ол 2 жылдан кейін ғой, осы қарар сатқаным. Мен сап-сары болып жүретін, өзіме ұнайтын солай. Сосын барып қараға қазір қарамауды болған соң, тағы сәнінде болған соң қараға бояттым. Апа, жаңағыдай қыздарымыз көп. Шашын жаңағы күлгін түске де бояйды, иә, қанық түстермен бояп алатын қыз келіншектер көп қазіргі таңда. Енді оларды қарап отырсаң, олар орыс па, қазақ па, білмей қаласың ғой қазір. Жалпы бұл дұрыс па, енді шаштың кесі бар деп айтып жатырсыз өзіңіз. Енді тіпті жастарымыз деп айта бермейікші, үлкен апаларымыз да жаңағы шашы қып-қызыл қазір көреміз, иә, көшеде. Қып-қызылғы боямайық, енді бастар өздеріңдердің шашы ағарып кетсе, анда-санда бояп қоюға болады, өйткені ол ақ шаш басты қыштады. Соның кейінде боя қояды үлкен. Өзіңіз сол себепті бояйсыз? Иә, өзім сол себепті қараға ғана боя қоямын. Апа, жаңағы ақ шашымызды бояп қойсақ, одан кейін жаңағы қышымай ма басыңыз? Қышымайды, қышымай.
Ақ шаштар қыштат басты. Демек, жаңағы бояудың да бір пайдасы бар болып тұр ғой. Енді, апа, жаңағы енді шаш туралы айттық, енді тырнақты тағы айта кетіңізші. Жалпы енді қазір әр түрлі мысалы осы тырнақпен демалады деп жатады, жаңағыдай. Боямау керек деп жатады. Жалпы қазір енді бір сән болып кетті, қазір кез келген қыз келіншектің қолы жаңағы боялып тұрады. Демалмайды ғой тырнақ қадымгідей. Ол соңғы сұңғыш болады. Біздің тұрмызда жез тырнақ деп, бұрынғы ертегілерді, кемпірлерді жез тырнақ деп айтатын, қорқытатын бізді. Қазір әрбір қыздардың қолдары жез тырнақтың тырнағындай болып жатады. Енді замандары солай болғысын, солай жасайтын шығар деп ойлай. Енді расымен де өскен тырнақтың астында қаншама... Кір жиналады. Кір жиналады. Омен жаңақ аш бөлмеде де жүре береміз. Микробтар жиналады. Қанша оны тазаладым десеңде, оның астында микробтар жүреді. Енді жастар өздері білетін болды ғой, қазір ешкімнен ұялмайды. Апа, енді жалпы бала дүниеге келгенде қырқынан шығару деген рәсім бар. Сол қырқынан шығарған кезде алғаш жаңағы алынған шашын сақтап қояды, не болмаса жаңағы үлкен кісілерге тырнағын алдырып жатады, оны да сақтап қоямыз. Не үшін сақтаймыз сонда? Лақтырып тастамасын, малын іштеге таптамасын деп. Көміп қойсақшы жаңағыды? Кейбіреулер көміп қойады, кейбіреулер жинайды. Жинап өскенде көрсетіп отырады, мынау сенің қарын шашың, мынау сенің тырнағың деп. Енді балалар өздері онында таңға алып ұстап көріп жатады. Бір-екі үш бала болса, енді он шақты баланы кім бәрін жинай бермейтін шығар, бірінші екінші баланы. Енді апа, жаңағы қырқынан шығарған кезде ғана аламыз. Ал одан кейін алған тырнағын жинамаймыз. Тастай саламыз, иә? Тастағанда да... Не себепті сонда? Енді қарын шашы дейді ғой, ең бірінші шашы деп айтады ғой. Бірінші тырнағы, бірінші соны алады, ырымын жасап, алған кісілерге сыйлықтарын беріп жатады. Ырым. Қазақ халқы ырымшылық халықпыз ғой өзіміз. Әр заттан ырым жасаймыз. Үйренгеннің еш айыбы жоқ шығар, бәрі жасап, ата-бабамыздан келе жатқан ырым жасағанға ешкімнің ештеңесі кетпейді деп ойлаймын. Енді апа, қазіргі кезде енді қазақта ырым көп қой. Жаңағы баланың шашын жаңағы сақтап қояды ғой, жаңағы оны домалақтайды, кәдімгідей білетін шығар көрермендеріміз. Сол салмағы қанша болса, кейін сонша садақа беру керек деп жатады. Бұл жайында естіп пе едіңіз? Мен естіп едім ондай. Білмейсіз? Жалпы бұндай дүние жаңағы шариғатта бар екен. Енді тырнақ, шаш деп жатамыз, барлығы жаңағы бірге айтылатын дүниелер ғой. Осының арасында енді қасымыз. Қазіргі кезде қастары қиылған, қыздарымыз өте көп. Боялған, қиылған деп жатамыз, апа, дұрыс па? Енді қасты жұлған күнә деп айтады ғой. Күнә дейді. Тіптен қазір қыздар қастарын қырқып тастайды. Қырқып тастайды да жаңадан қашасақ қойып қашасақ. Енді оны жұлғанда зиян деп жатады ғой қазақ ұрымдап. Жұлуға болмайды дейді ғой. Сіздер жапа? Біз жас кезде жұлдық қой, бізде жұлатын пенсеттер ондай-мұндай болған жоқ. Енді қазір жұлмаймын өзім қасымды. Бұрын жұлдыңыздар ма? Жас кезде жұлдық қой. Енді апа, сіздердің кездеріңізде қас жұлу болса, енді қазіргі жастарға қандай кінә тағамыз, иә? Бәріміз сән келдік дейміз ғой, сіздерден көрдік қой тәрбие. Сіздерден қайталаймыз деп. Апа, енді мынандай дүние бар. Адам қайтыс болғаннан кейін барлық жаңағы дене мүшесі адамға қарсы шығады, сол кезде қас қана оны қорғайды екен. Жақтайды, жаңағы қорғайды деп жатамыз, иә? Бұл қаншалықты жаңағы дұрыс? Енді ол да ырым ғой. Мысалы, өлген адам, әйел адамдардың шашын екі жаққа жайып, төсін жауып қою керек екен. Сонда Алла Тағаланың алдында күнәсіз барады деп елдер айтады. Қазір кемпірлерінде шаштары қысқа. Көрдіңіз ба енді, Дилафрузымыздың өзі айтып отыр, біз сіздерден үйренеміз деп айтып отыр. Демек? Енді осы ата-аналардың айтқаннан біз үйрендік, бізденден осылар үйренсе, сондай жақсы болады. Демек заманның талабы ғой, апа. Бәр заманға. Дилафруз, жалпы жаңағы қас адамды жақтайды, қорғайды дегенде естіп едіңіз? Я, мен естідім, оны да мен қоятын нем жоқ, қарсылығым жоқ. Өзіңіз қасыңыз жылас?
мен қасымды жыламын, бояймын, бәрін жасаймын ғой, сәнгелік дейміз ғой бәріміз. Жаңа да айтып жатыр ғой, тырнақты да мен қатты қорғап шыға алмаймын, өйткені айтады ғой, намаз оқыған кезде дәретің қабыл болмайды, тырнағым болатын болса деп жаңа апа айтама деп едім. Дәретің қабыл болмайды, сонда тырнақсыз жүріңдер деп. Ал мен қазір намаз оқымаймын, өз жасыма жеткен кезде намаз оқып жатсам, может сол кезде тырнағымды алып тастап демалтып жүретін шығармын, өзімнің нем болады ғой, возрастым жетеді ғой, сол кезде енді көре жатамын. Ал қазір мен тырнақтан бас тарта алмаймын. Енді Диляфрус, жалпы жаңағы намаз оқығанда деп отырсыз, иә? Жалпы одан бөлек мына тырнақпен демалып жатады деп жатады, иә? Оттегіні тырнақ арқылы аламыз деп жатады. Мен оны сізден естіп тұрмын, шын айтсам. Егер мен егер демалмай қалатын болса, қанша 6-7 жыл болғанша мен баяғыда жоқ болатын едім ғой. Мен 6-7 жылдан бері тырнақпен жүремін. Ол бірте-бірте бәрібір мына адамның организміне. Иә, көрдіңіз бе? Бәрібір де қазір білінбесе де ол кейін әсер етуі мүмкін. Натуральный тырнақтың таза ол ауа жұтып тұрады ғой. Ананың бәрі лақтап тастаған деген ол ауа ештеңе болмайды ғой. Енді қазір Диляфрузымыздың жасы неше? 21-де. 21-де ғанасың. Кейін ол мүмкін әсер етуі мүмкін. Әсер етуі мүмкін, мүмкін, мүмкін. Ауа кірмейтін лактың өзі тоже химия барлығы неше түрлі. Мүмкін сақ жүрсең. Апа, өзіңіздің келіндеріңіз, немерелеріңіз бояйды, тырнақ бояйтын шығар, шаштарын бояйтын шығар. Күнде бояп жүр деп айтпаймын мен, тойларға бірдеме барғанда дайындалып барады жиналып. Сіз айтпайсыз ба? Жоқ, болмайды. Айтпаймын енді. Өздері білсін дейсіз бе? Енді апа, өзіңіздің үйде жаңағы өздеріңіздің жаңағы үйдегі тәрбиеден бастамасақ, басқа көшедегі қыздарға мысалы. Енді былай айтып отырамын, осылай жасаңдар, осылай жасаңдар деп. Енді тойларға барғанда енді заман талабына қарай барып жасайды, күнделікті жасап жүрмейді. Қыздарымда немерелерімде. Енді жаңағы басындағы хабарласқан көрермендеріміз айтып кетті ғой, жаңағы қоғамдық көлікте осы қыздардың шаштары жалбырап, жаңағы ауызға кіріп деп жатады, иә. Жалпы осы көбінесе үлкен кісілеріміз айтып отырады, неге шашын жайып алған, бірақ сол кісілердің өздерінің қыздары, өздерінің немерелері дәл солай жүреді. Демек біз тәрбиені үйден бастауымыз керек. Енді мен айтып отырмын ғой, мен айтып отырамын, шашын үйден байлап шығады. Енді қыздардың қылығы далада дейді, далада не жасап жүрген бізге айтпайды ғой, үйде бәрі тәрбиелі, бәрі жақсы. Далаға шыққаннан кейін әркім өздері біледі. Жақсы, сіздер бүгін өте бір жаңағы жақсы әңгіме айттыңыздар. Енді хабарымызды қорытындыласақ, апа, экранның арғы жағында отырған миллиондаған көрермендерімізге не айтасыз? Жалпы шашты, қасты жаңағыдай қиюға болмайды, немесе бояуға болмайды, иә? Шаштарыңды қисаңдар да жайып жібермей жинап жүріңдер. Автобустарда елдерді беттеріне тиеді, үстілеріне шаштары жабысып қалады. Сонымен кісілер үйіне барады, не жасайтын оны қайдан біледі? Сол себепті үлкендің кісілерінің тілін алып жүріңдер. Тыңдасаңдар кем болмайсыңдар, шашты қимай жайып жібермеңдер, әсіресе жайып жібермеңдер, жайып жіберген жарам жаман ырым дейді ата бабамыз. Негізі қазақ қыздарына, иә, жалпы айтып жатады ғой, мына бір шаштың өзінен адамның бүкіл жаңағы, иә, энергиясы деп айтып жатамыз, иә, әртүрлі жаңағы бұрын қан арқылы тексереміз ғой, бірақ бір тал шаштың көмегімен де әртүрлі анализдер жасауға болады деп жатады қазіргі кезде. Диляфрус, бір екі ауыз сөзбен өзіңіз қорытындыласаңыз. Енді иә, қазір заман талабына сай қыз бала әрқашанда әдемі болып жүру керек, сондықтан құрметті қыздар, қыз келіншектер, әдемі болудан қорықпаңыздар. Рахмет, сіздер бүгін студиямызға келгендеріңізге алғыс білдіреміз. Қымбатты көрермендер, осымен біздің хабарымыз аяқталды. Мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамын. Аман сау болыңыздар.